Ал Түркістанда жауыр болған жобаға қайтадан көңіл аударыла бастады. Қасқасу шатқалын Куршавель шыңына жеткізу идеясы осыдан 6 жыл бұрын айтылған болатын. Ерекше қорғалатын аумақтағы жартастарда шаңғы базасын салу қарастырылуда. Демалыс орнының жалпы аумағы 280 гектарға жоспарланып отыр. Аспалы жолдары қонақ үйлер салынады. Осының бәріне 24,6 миллиард теңге жұмсамақ. 2004 жылдан бері айтылып келе жатқан жоба жайлы тілшіміз тарқатсын. Қасқасу шатқалындағы жаппай құрылысты 2021 жылы бастаймыз деп сендірді Түркістан әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы. Жобалық сметалық құжаттамасы мен техникалық экономикалық негіздемесі мақұлданған. Таушаңғы базасы инвестормен бірлесіп салынады. 10 миллиард 300 миллион теңгесі республикалық қазынадан болады. Оны бюджеттік несие ретінде кейін өңір қайтарады. Инвестиции со стороны государства – это прежде всего инфраструктура. Мемлекеттен берілетін қаражат негізінен инфрақұрылымға жұмсалады, яғни газ, жарық, жолға жұмсалады. Ал ішкі абаттандыру мен қонақ үйлерді инвестор салады. Әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация инфрақұрылымдық жобаны қамтамасыз етеді. Қасқасу шатқалында таушаңғы базасын саламыз дегелі 6 жыл болды. Сол кезде бизнестің жол картасы бағдарламасы арқылы инженерлік желі тартуға 200 миллион теңге бөлінгені белгілі болған. Әйтсе де содан бері аса өзгерген ештеңе жоқ. Электр желілері тартылғаны болмаса, жол да салынбаған. Ерекше қорғалатын аумақта бетон қондырғылар пайда болған. 200 миллион теңгенің бар көрінісі осы ғана. Полная реализация проекта подразумевает под собой устройство канатных дорог более 5000 метров. Жоба толық жүзеге асқанда 5000 метрден асатын канатты жол салынады. Келесі кезенде қонақ үйлер салынады. Курорт жылы 12 ай істейтін болады. 4 жыл бұрын сол кездегі оңтүстік Қазақстан облысының билігі жобаға Біріккен Араб әмірліктерінің инвесторын тартамыз деген. Үнділік бизнесмендер де көз тігіпті. Қазір де инвестордың бар екенін айтады. Бірақ нақты кім екені әзірге құпия. Остальная сумма, которая остается 10 миллиардов тенге, это прямые инвестиции инвесторов. Қалған 10 миллиард тенге бұл тікелей инвестордың қаржысы. Мұнда келетін инвестор таушаңғы жолын және көтергіштерді жасайды. Сондай қондырғылар өндіретін ірі компаниялар өз өнімдерімен келеді. Демалыс аумағы, яғни қонақ үйлер мен мейрамханалар жобаның екінші бөлігі. Оны 2022 мен 2025 жылдар аралығында салу жоспарланған. Әйтсе де ерекше қорғалатын аумақта қазірдің өзінде ағаш үйлер мен монша демалыс алаңшалары пайда бола бастаған. Олардың қаншалықты заңды екенін өңірдің прокуратурасы анықтай жатар. Есенбек Санатұлы, Марина Низовкина, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес телеарнасы, Түркістан облысынан.